Я келісім керек. Өйткені дәл қазір дүние қырқы болып тұр. Францияда зейнетақы реформасына қарсы шыққан елдің шоуы басылар емес. Кәсіподақ ұйымының хабарлауынша кеше 1 миллионнан аса адам көшеге шыққан. Ал ішкі істер министрлігі 400 мыңдай дейді. Француздар 1 мамырда бұдан да ауқымды шара өткізуге бекінген. Өйткені билік өз айтқанынан қайтар емес. Мәселенің анықтамасын Шартарап айданда әріптесім Жұлдыз Атагелдиева айтады. Алия, тұрғындар зейнетке шығу жасын ұлғайту реформасына қарсы. Қазір Францияда ол 68 жас. Бірақ реформадан кейін француздар 64 жасында зейнетке шығатын болады. Алдағы топтамада өзге де елдердің тәжірибесіне тоқталып өтем. Францияның зейнетақы реформасы 1945 жылы қолға алынды. Қазір тұрғындар 68 жасында зейнетке шығады, бірақ президенттің ұсынып отырған реформасынан кейін ол көрсеткіш 64 жасқа дейін ұлғаяды. Соның өзінде де бұл батыс Еуропа бойынша ең төменгі меже саналады. Салыстыру үшін айтсақ, немістер мен итальяндықтар 67 жасында, ал британдықтар 66 жасында зейнетке шығады. Францияда шахтерлер, депутаттар, опера әртістері, теміржол не ауыл шаруашылығы саласының қызметкерлері үшін ерекше шарттар қарастырылған. Мәселен, пойыз машинистері 50 жасында зейнетке шығалады. Алайда енді оған 2 жыл қосылады. Билік бастама туралы қаңтарда жария еткен. Сол уақыттан бері ереуілдер толастамай тұр. Статистика қызметінің мәліметінше Франция халқының 73%. Бұл реформа бойынша ұлттық референдум өткізуді талап етеді. Біз конституциялық кеңестің даналығына сенеміз, оның саяси масштабы кең. Кеңестің мүшелері дұрыс шешім шығарады деген ойдамыз. Дағдарыстан шығудың жалғыз жолы азаматтардың дауыс беруін ұйымдастыру. Елисей сарайы халықтың пікірін тыңдаудан қашып отырған бұл мәселеде жалғыз шешім осы. Зейнетақы реформасын қолдау я қарсы екенін нақ білу маңызды. Еуропадағы тағы бір ел. Бельгияда тұрғындар 65 жасында зейнетке шығады. Билік оны 2030 жылға таман біртіндеп 67-ге дейін ұлғайтуға ниетті. Корольдікте қызметкерлер жалақысының 7,5%-ын зейнетақы жүйесіне құяды. Ал жұмыс беруші 9% төлейді. Сөйтіп бүгінде елде орташа мемлекеттік базалық зейнетақы 1100 евро шамасында. Өзін өзі жұмыспен қамтығандар әлдеқайда көп алады. Оларға ай сайын 2600 евро төленеді. Ал америкалықтар 67 жасында зейнетке шығады. Меженің жоғары болуы елде өмір сүру ұзақтығының артуымен түсіндіріліп отыр. Негізі зейнетке бұдан ерте, яғни 62 жаста шығуға да болады. Алайда тиісінше төлемдер аз болады. Билік тағы жұмыс істеп, 70 жасында зейнетке шығамын дегендердің бетін қайтармайды. Олардың зейнетақысы да жоғары болады. Елде оның орташа көрсеткіші 1600 доллар шамасында. Түркияда зейнетке шығу үшін жасыңызбен бірге жұмыс күніңізде сәйкес келу керек. Ал егер еңбек өтілі жетпей қалса, ары қарай жұмыс істеуге мүмкіндік беріледі. Қазір бізбен тікелей байланысқа осы елдегі меншікті тілшіміз Меруерт қанағат шығып тұр. Меруерт, Түркияда зейнетке шығудың ерекшеліктері туралы қандай ақпарыңыз бар? Жұлдыз, қазіргі ереже бойынша зейнетке шығу құқығына ие болу үшін жас және жұмыс күні бірге есептелінеді. Мәселен, әйелдер 58 жаста, ер кісілер 60 жасқа толғаннан кейін зейнетке шығуға міндетті. Сонымен қоса әйелдер 5400, ер кісілер 7200 жұмыс күндерін толтыру керек. Дегенмен еңбек өтілін жалғастырғысы келетіндерге жұмысын жалғастыруға мүмкіндік беріледі. Бұған дейін түрік азаматтары тек жұмыс күндерін толтырып, жасқа қарамай зейнетке шыға беретін. Тіпті ел арасында 40 жасына келмей зейнетке шыққандар да баршылық. Мәселен, біздің сұхбаттасқан Мұрат Өссайгылы фармацевтика саласының бұрынғы қызметкері. Жеке кәсіппен айналысқандардың ережесі жайлы айтып берді. Түркияда зейнетақының ең төменгі мөлшері 175 мың теңге шамасында. 25 жыл бір пейіл әзанында чалышарак. 1985 жылы 25 жасымда фармацепт ретінде қызметке кірістім. Әлеуметтік сақтандыру басқармасына ресми тіркелдім. 25 жылдан кейін зейнетке шығу құқығына ие болдым. Бұл 9000 жұмыс күніне теңгеледі. 50 жасымда зейнетке шықтым. Қазір 63 жастамын. Әлі де жеке кәсібімен айналысып жүрмін. Алайда зейнет жасының төмен болуы зейнеткерлер санын күрт арттырып, еңбекке жарамдылық
халықты, халықтың үлесін төмендетуіне байланысты. Үкімет бұл заңға өзгеріс енгізді. Зейнеткерлік жасты арттыруға қатысты өзгерістер экономиканы тұрақтандыру және мемлекеттік бюджет тапшылығының пайда болуына жол бермеу үшін қабылданды. Түркия үкіметі бұл зейнет жасын ұлғайтудың соңғы толқыны емес екенін атап өтті. Мәселен, 2046 жылға қарай ерлердің зейнет жасын 65-ке дейін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Ел басшылығының жоспары бойынша 2048 жылдан кейін әйелдер 65 жастан кейін зейнетке шығады. Айта кеткен жөн, Түркияда жұмыс күні мөлшерін толтырып, жас жетпеуіне байланысты зейнетке шыға алмай жүргендер бірер апта бұрын зейнетке шығуға мүмкіндік алды. Тіпті өмірінің айлық алмағандар да, өмір бой айлық алмағандар да зейнетке шығу құқығына ие. Ол үшін азамат ай сайын ең төменгі сақтандыру мөлшерін төлеп тұруы тиіс. Бұдан бөлек ерлі-зайыптылардың бірі көз жұмған жағдайда, екіншісінің зейнетақысы ерлі-зайыптылардың біріне жесірлік зейнетақысы тағайындалынады. Соңғы өзгеріске сәйкес 1998 жылынан кейін сақтандыру төлем жасаған 25 жыл толтырғандардың бәрі зейнетке шығуға мүмкіндік алды. Менде қазірше бар ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңде, Жұлдыз. Меруерт, ақпарыңызға рахмет. Біз топтаманы тағы бір елмен жалғастырамыз. Қытайда зейнетке шығу жасын ұлғайту жоспарланып отыр, алайда оған тұрғындар қарсы. Қазір мұнда ер адамдар 60-та, әйелдер 55 жасында зейнетке шыға алады. Жұмысы ауыр саналатын қызметкерлер үшін ол меже 5 жылға қысқарады. Жалпы 2035 жылы Қытай тұрғындарының 30% жасы 60-тан асқан азаматтар болады деген болжам бар. Яғни халқы қартайып барады. Сондықтан бәріне зейнетақы төлеуге ақша жетпеуі мүмкін. Сол себепті былтырдан бастап жекеменшік зейнетақы бағдарламасы да іске қосылды. Тұрғындар қорға өздер ақша салады. Ол жылына 12 мың юаннан аспау керек. Бұл біздің ақшамен 800 мың теңге шамасында. Алия, бүгінгі шолу осындай болды. Сөз кезек өзіңізде. Шет мемлекеттеріндегі зейнетақы жасына шолу жасаған әріптесім Жұлдыз Атагелдиева болатын. Жұлдыз, көп рахмет.